Қазақстанның мұнай тасымалдаушылары халықаралық маңызы бар келісімшартқа қол қойды. Қазтрансойл компаниясы Каспий құбыр консорциумымен ынтымақтастық туралы мәмілеге қол жеткізді. Қазақстанның ұлттық операторы 5 жыл бойы құбырлық тасымалдаудың техникалық жағын қамтамасыз етпек. Құбырмен мұнай тасымалдау өздіксіз процесс. Шикізат тасымалданатын құбыр желісінің техникалық жағдайы жоғары болуы, қауіпсіздік әрі табыс кепілі. Каспий құбыр консорциумы сол себепті бұл жұмысты атқаратын серіктеске жоғары талап қойған. Біздің құбырлық тасымалдау жүйесіне техникалық қызмет көрсететін операторды таңдау кезінде өз ісінің шеберлері айналысу керек деген талап қойғанбыз. Қазтрансойл қауіпсіз әрі сенімді құбырлық тасымалдауды жүзеге асырып, біздің компанияның басымдықтарына сай жұмыс істей алатын кәсіби команда деп шештік. Қазақстанның батысында өндірілген шикізаттың басым бөлігі осы Каспий құбыр консорциумының магистральдары арқылы Қара теңізге жеткізіліп, ары қарай әлемдік нарыққа жөнелтіліп жатыр. Демек, бұл желі біздің ел үшін де маңызды. Осылай мәмілеге келген тараптар 5 жылдық ынтымақтастық туралы келісімшартқа қол қойысты. Қазтрансойл өкілдері қойылған тапсырысты жоғары деңгейде орындаймыз деп отыр. Келісімшарттың құны 23 миллиард теңге шамасында, доллармен есептесек 70 миллионға жуықтайды. Әрине, бұл компанияға қосымша пайда әкелетіні сөзсіз. Бастысы, Атырау облысында 250 жаңа жұмыс орны ашылмақ. Бұл жұмысшылардың бәрі қазақстандық мамандар болады. Қазтрансойл компаниясына 5000 шақырымнан астам мұнай құбырлары тиесілі. Бүгінгі ұзақ мерзімдік мәміле ұлттық оператордың әлемдік нарықтағы салмағын айқындай түскен сыңайлы. Бақтыгүл Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана.